таяуда 102 нөміріне қала тұрғындары хабарласып, Южный кафесінің жанында соққы жеген жігіттің отырғанын айтады. Оқиға орнына тездетіп полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері келді. Анық болғаны, жасы 20-25 шамасындағы жігіт жарақат алған. Полиция қызметкерлеріне оның түсіндіруінше, 7 жігіт жабылып ұрып кетіпті. Дегенмен арыз жазбаймын деп отыр. Бұл жігіт өз аяғымен жүре алады. Сонда да болса, жедел жәрдем дәрігерлері оны көлікке отырғызып, алғашқы көмек көрсетті. Одан кейін ауруханаға алып кетті. Ал жігіт отырған орындықта қан іздері көрінеді. Оған қоса ұялы телефонның құлақ қабы да үзіліп қалыпты. Қалай болғанда да қазір полиция қызметкерлері тергеу-тексеру жұмыстарын жүргізуде. Шымкентте кезекті жол апаты түнгі сағат 11-лер шамасында Арғынбеков көшесінің бойында тіркелді. Мұнда «Газель» және «Митсубиси» көліктері соғысып қалған. Айта кету керек, бұл жерде жұмысшылар жол үстіне белгі сызып жатыр. Осыған орай жүргізушілерге ескерту жасайтын арнайы белгілер де қойылған. Яғни дәл осы жерде екі жақтан келген көліктер бір жолаққа сыйысып жүру керек. «Газель» жүргізушісінің айтуынша, ол солай келе жатқан екен. Алдынан жеңіл көлік тіке келіп қалды деп отыр. Ремонт болған. Дорожниктер бәрін мынадай кеп жіберді қарамағыз деп. Жолда знак тұр. Келіпқан, мына машина мынаяқтан келді. Сөйтті де бұл принцип келіпқандай болды да маған. Мен тоқтап тұрып қалдым, жинал бердім. Келді де ұрды болды. Мен ГАИ шақырып, скорый шақырдым да. Соққының кесірінен жеңіл көліктің жүргізушісі мен «Газель»дің ішінде отырған азаматша жарақат алған. Оларды жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кетті. Бұған қоса екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Әсіресе жеңіл көліктің тұмсығы қатты қираған. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын тексеру үстінде. Тағы бір жол апаты күндізгі сағат 16:30 шамасында тіркелді. Мәншүк Мәметова және Ақпан Батыр көшелерінің қиылысында ВАЗ және Мерседес көліктері соғысып қалған. Бұл видеоны шұғыл шақырым бағдарламасының WhatsApp-ына куәгерлер жіберіп отыр. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алмаған секілді. Соққыдан кейін Мерседес көлігі жолдың шетіндегі арыққа түсіп кеткен. Қазір анықтау жұмыстары жүргізілуде.